Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеода тарының денсаулыққа пайдасы туралы айтатын боламын. Маңызды ақпаратты жіберіп алмас үшін видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Тары ұзақ мерзімге сақталатын құнды дақыл. Халқымыз жауынгер дақыл деп те атайды. Себебі тары қуаңшылыққа, аңызаққа және ыстыққа төзімді. Диқандардан көп күтімді талап етпейді. Ғалымдар тарының шығу тарихы 5-7 ғасырлардан тамыр тартады деп жазып жүр. Әлемде тарының 500-ден түрі өсетіні туралы деректер бар. Бұл бағалы дақыл тұңғыш шығыс елдерінде, соның ішінде Үндістан, Моңғолия мен Алтайда шыққан деген пайымдаулар алға тартылуда. Тарының бағалы да құнарлы дақыл екенін ата-бабаларымыз ертеден білген. Сондықтан да артына кеспе көже күн батқанша, бидай көже ер жатқанша, ал тары көже таң атқанша деген сөз қалдырған. Тарының тағам ретіндегі құнары мен жұғымдылығы, денсаулыққа пайдасы ғылымда әлдеқашан дәлелденген. Адам ағзасына тоқтықты дарытумен бірге емді қасиетімен де қадірлі. Ол адамға күш-қуат береді, бауырдың жұмысын жақсартады, қан қысымын реттейді және ішек-қарын жұмысын жақсартады. Ғалымдар басқа да емді қасиетімен бірге адам ағзасындағы улы заттарды жоюға да септігі бар дегенді айтады. Тары адам ағзасына керекті дәрумендердің қайнар көзі. Онда ақуыз жеткілікті. Аллергияға әсер етер глютен жоқ. Б тобындағы дәрумендерге бауырға қажетті холинге бай. Сүйекке, жүрекке, иммунитетті көтеруге керек магний мен фосфор, калий, цинк көп. Онда көз жанарының бұзылуына әсер етерлік заттардың әрекетін тежейтін антиоксиданттар да бар. Өт қабы мен өт жолдарына пайдасы бар. Тары ботқа мен оның сорпасы ағзадағы артық холестерин мен токсиндерді, дәрілердің қанда ұйып қалған қалдықтарын сыртқа шығаруда үлкен көмегі бар. Бауырға да пайдалы. Тары ботқасы ағзаны қуаттандырып, артық тұзды сыртқа шығарады. Ескерту: тарыны шамадан көп жеуге де болмайды. Қалқанша безі жұмысына әсер етіп, гормондарды түзу қызметі төмендеуі мүмкін. Сондай-ақ ағзасында йод тапшылығы бар жандар тұтынбаған абзал. Тары ботқасы сау адам ағзасындағы зат алмасу процесіне кері әсер тигізбейді. Тек ғалымдар тарыны күндізгі нәрдің көзі ретінде тұтынбауға кеңес береді. Сондай-ақ гастритке шалдыққанда жеуге болмайды. Тарыны көкөніспен, тауық етімен, балықпен қосып жеген дұрыс. Ас әзірлеуден бұрын тарыны жақсылап жуып, тез пісіп, бойындағы пайдалы заттарын жоғалтпау үшін суға шылап 1 сағат ұстау керек. Ауыл шаруашылығы мен өндірістегі пайдасы: тарының сабанын жеген сауын сиырдың сүтінің өнімі, құнарлылығы артады екен. Сабанының сапасы қыстың көктемдегі көк майсадан кем түспегені дәлелденген. Тары сабанында дәрумендер мол болғандықтан малдар сүйсініп жейді. Тары дәнінен спирт алынса, сабағынан қағаз шығарады. Тарыны жеген тауықтар көп жұмыртқалайды. Жұмыртқаның қабығы қатты болады, ұзақ сақталады. Буылап, шошқа мен қазға жемге береді. Тарының сабаны, топаны, кебегі де малға құнарлы азық екен. Ғалымдардың зерттеуі бойынша тарының емдік қасиеті қазіргі медицинада дәлелденген. Ол күш-қуат берумен қатар бауырды, бөтегенің жұмысын жақсартып, терлетуге әсер етеді. Қыздырып басқан тары ісікті басып, тіс ауырғанды тоқтатады. Ерте заманнан тарының емдік қасиетін білген емшілер бауырға таптырмас ем деп білген екен. Тары ұлттық тағам. Осыны біле тұра жастарымыз оны жей бермейді. Тіпті кейбіреулерінің тарыны жейме деп аң-таң болып, жиіркенгендей кейіп танытқанын қайтерсіз. Жоғарыда тарының пайдасы шаш етектен екенін неге жүкке тіздім? Мінекей, осындай жастар білсін, пайдалансын деген ниетпен арнама аталмыш тақырыпты арқау еттім. Олар пайдасыз чипсы, кирешкиді қытырлатып жегенше неге тарыны жемеске?
Өзгенің тамағынан өзімнің тарым мың артық деп кеудені керіп тұрып мақтанышпен неге айтпасқа? Осыны ой елегінен өткізіп ойланайық. Сондай-ақ ұлттық тағам ұмытылмасын десеңіз, тарыны көбірек қолдануды әдетке айналдырғайсыз. Достар, бүгінгі пайдалы ақпаратым ұнаса, видеоға лайк басып, төменге өз пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Сонымен қатар алдағы жарық көретін пайдалы ақпараттарды жіберіп алмас үшін каналға жазылып, қоңырау белгісін де баса кетіңіз.